Армағайын эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы. Күннің басты жаңалықтарымен Мирамгүл Салқынбаева. Алда көретіндеріңіз. Қарағанды өңірі мен Астана қаласының әкімдері аймақ аралық меморандумға қол қойды. Астананың мәдениет күндері арқа жерінде аталуда. Екі күн бойы қарағандылықтар үшін Қазақстанның жарық жұлдыздары өнер көрсетеді. Қарағандыда үздік полицейлер марапатталды. Тәртіп сақшыларына облыс әкімнің, ішкі істер министрінің және ішкі істер департаменті басшысының атынан алғыс хат табысталды. Бұдан былай Қарағанды облысы мен Астана қаласы ынтымақтастықта жұмыс жасайды. Өйткені Қарағанды өңірі мен Елорда арасында аймақаралық меморандум жасалды. Маңызды құжатқа қол қою рәсімі Қарағанды аймағының басшысы Ерлан Қошанов пен Астана әкімі Әсет Исекешевтің тікелей қатысуымен өтті. Подписывается меморандум между акиматом Карагандинской области и акиматом города Астаны о взаимном сотрудничестве межрегиональной кооперации. Қарағанды облысының басшысы Ерлан Қошанов бір күнде бірнеше меморандумға қол қойды. Бұған дейін еліміздің 7 өңірімен 52 меморандум жасаған Астана қаласының делегациясы кеншілер аймағына үлкен үміт артып отыр. Өйткені облыстың агроөнеркәсібі өндірістік кешеніндегі көкжиегі кең. Тек 2017 жылға қойылған өнімнің жалпы сомасы 25 миллиард теңгені құрады. 2018 жылы қарағандылық кәсіпорындар Елордаға 66 мың тонна өнім беруді жоспарлап отыр. Бұл өткен жылдың деңгейінен 39%-ға жоғары көрсеткішті көрсетеді. Сондықтан Қарағанды облысы мен Астана қаласы бірігіп жұмыс жасаса, халықаралық ынтымақтастықты арттыруға алғышарттары толмақ. Жалпы көрші қаламен әріптестік жақсы дамыған. Дегенмен біз Астана қаласымен болашақта да бірлесе жұмыс жасауға ниеттіміз. Елорданың көркеюіне біз өз үлесімізді қосқымыз келеді. Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов ақпараттық технологиялар саласындағы ынтымақтастықты дамыту тиімді деп санайды. Өңір басшысы Астана Хаб IT-стартап халықаралық технопарк шеңберінде жалпы кластерге бірігуді ұсынды. Қарағанды облысының Астанаға жақындығы өңір аралық кооперацияны нығайтуға мүмкіндік береді сөзінше. Ал 2018 жылы орталық оңтүстік көлін дәлізін қайта жаңарту аясында Астана Қарағанды автобан құрылысының аяқталуы аймақтарды одан әрі жақындата түседі. Астана қаласында индустрияландыру жақсы дамыған. Біздің облыста бірқатар жобаларды іске асыру жоспарда тұр. Жұмыстар жаңа технологияларды қажет етеді. Ол технологияларды Елордада дамытуға болады. Маңызды құжаттың тиімді тұстары өзара кездесуде талқыланды. Сондай-ақ бизнес форум барысында қос тараптың баяндамалары да тыңдалды. Үлкен әсерде қалған Елорда басшысы аймақаралық ынтымақтастықты дамыту өңірлердің бәсекеге қабілеттілігін артыруға көзделген меморандумның аясында бірқатар жұмыстардың күшейтілетінін атап өтті. Қарағанды облысында өте жақсы кәсіпорындар бар. Әсіресе әлеуметтік шағын бизнес саласында болашағы зор нысандар бар. Қарағанды облысында мемлекеттік жекеменшік әріптестік бағдарламасын дамығаны байқалады. Форумда аймақаралық ынтымақтастықты дамыту талқыланды. Қатысушылар Smart City және басқа да салалардағы тұжырымдаманы іске асыру, сандық форматтағы технологияларды енгізу ісі бойынша тәжірибелермен алмасты. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысына іссапармен келген Астана қаласының әкімі Әсет Исекешев өңір басшысы Ерлан Қошановпен бірнеше нысандарда болып қайтты. Қос әкім Теміртау қаласындағы тұңғыш президент тарихи мәдени орталығына машина жасау зауытына да бас сұқты. Шенеуніктердің сапары Теміртаудағы тұңғыш президенттің тарихи мәдени орталығынан басталды. Көрме залдары елбасының әртүрлі өмір кезеңдерімен аталған. Сондай-ақ мұнда елбасыға жолданған хаттар, монеталар мен алғыс хаттар сақталған. Астана қаласының әкімі Әсет Исекешев қонақтар кітабында алғыс сөзін жазып, Астана туралы кең көлемдегі кітабын сыйға тартты. Сонымен қатар Астана әкімі Қазақмыс компаниясына қарасты Maker зауытының машина жасау өндірісімен танысты. Зауыттың негізгі қызметі тау-кен құрылғыларын өндеу мен жөндеу болып табылады. Өткен жылы өндірісті жаңғырту барысында Даму банкі қомақты қаражатпен қаржыландырды. Бүгінгі таңда кәсіпорын роботтық кешендерді пайдаланады. Бір заманауи құрылғы 3-4 машинаның орнын баса алады. Ночной станок. Сейчас у нас на него обрабатывает
Қарағанды өңірінің әкімі Ерлан Қошанов облыстық жекеменшік әріптестік жүйесімен ашылған Луч Нейро 16 орталығында назардан тыс қалдырмады. Қарағандыға келген елордалық делегацияның сапары өнеркәсіптік және әлеуметтік нысандарында жалғасты. Қос әкім Беймер Арматура мен Ресайклинг Компани өндірістеріне де бас сұқты. Жұпар Жасқанатқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Астананың мәдениет күндері арқа жерінде аталып өтуде. Елордамыздың 20 жылдығына орай Қазақстан бойынша ұйымдастырылған жұлдызды керуеннің 9-ші аялдамасы Кеншілер шаһар болды. Екі күн бойы Қайрат Нұртас, формат тобы Алмас Кішкенбаев және Астана қаласының филармониясы қаламыздың тұрғындары үшін өнер көрсетеді. Белгілі суретшілердің көрмесінен басталған мерекелік концертті аймақ басшысы Ерлан Жақанұлы да тамашалады. Елордамыздың 20 жылдығына орай ұйымдастырылған шарада белгілі естрада жұлдыздары өнер көрсетті. Айта кету керек, Астана қаласының мәдениет күндері еліміздің әр аймағында мамыр айынан бастап аталып өтуде. Өнер майталмандарының сөзінше арқа жері олардың 9-ші аялдамасы. Бұған дейін өнерпаздар батыс, солтүстік, орталық Қазақстанның біраз жерін аралаған екен. Мұндағы мақсат Астана қаласының 20 жылдығына орай еліміздің халқына мерекелік көңіл-күй сыйлау болып табылады. Қарағанды қаласындағы концерттік бағдарламаны елордалық қонақтар картина көрмесінен бастады. Ұйымдастырушылардың сөзінше бұл жердегі картиналар елімізге белгілі суретшілердің жұмыстары екен. Қазіргі таңда осы ғажайып ғимараттың ішінде біздің көркем суреттерден құралған көрмеміз өзің жұмысын бастады. Бұл көрме бүгін және де ертең жалғасады. Осы көрменің ішінде 80 жұмыстар бар, суреттер және де 10 мүсіндер. Бұл суреттердің авторлары тек астаналықтар емес, жалпы Қазақстанның суретшілері. Астананың 20 жылдығына аясындағы жоба мамыр айында басталды. Ең соңғы нүктесі 42 айында Алматы қаласында қойылады. Кеншілер мәдениет сарайында өткен шараның көркін белгілі естрада жұлдыздары кіргізді. Кеншілер тұрғындары Алмас Кішкенбаев, Қайрат Нұртас және формат тобымен қатар астаналық өнерпаздардың өнерін тамашалады. Арқа жеріне ат басын тіреген жұлдыздар мерекелік кештен алған сезімдерін былай жеткізді. Мен өзім Сәтбаев қаласының тұрғынымын, тумасымын. Енді Қарағанды маған өте ыстық, неге десеңіз, мен осы жылы осында жұмыс істедім, мектепте мұғалім болып істедім, сосын екі жылдан кейін осы Астанаға көштім. Сондықтан маған Қарағанды ыстық, өзіме өте ұнайды. Әр келген сайын құлпырып жатады, оған қатты қуанамын. Көркейе беріңіздер. Қарағанда, потому что я уроженец, в принципе, города Қарағанда. Мен осы Кеншілер шаһарының тумасымын. Туған жеріме келіп жатқаныма қатты қуаныштымын. Бұл кешті біз арнайы Астана қаласының 20 жылдығына орай қарағандылық тұрғындарға мерекелік көңіл-күй сыйлау мақсатында ұйымдастырып жатырмыз. Мәдениет сарайындағы мерекелік шараның соңы жұлдыздардың орталық саябақтағы концерттік бағдарламасына ұласты. Айта кету керек, эстрада әншілерінің өнерін қала тұрғындары тегін тамашалады. Астана қаласының мәдениет күндері арқа жерінде екі күнге созылады. Жұлдызды керуен өз жұмыстарын мамыр айында бастаса, 42 айында аяқтайды. Осы аралықта өнерпаздар Қазақ жерінің барлық аймағын аралап шығады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда облыс әкімінің ішкі істер министрінің және ішкі істер департаменті басшысының атынан үздік полицейлер марапатталды. Салтанатты шара Қазақстан полициясының күніне орай ұйымдастырылып отыр. Қарағанды облысының ішкі істер департаментінде жергілікті билік өкілдерінің ардагерлермен қайтыс болған полиция қызметкерлері отбасыларының қатысуымен ауқымды іс-шара өтті. Память еще долго будет отдаваться резкой болью.
Қазақстан полициясы күніне арналған мерекелік шара қаза болған тәртіп сақшыларын еске алудан басталды. Полицейлер азаматтардың қауіпсіздігі үшін өмірін қиған адамдардың есімдері жазылған мемориалға гүл шоқтарын қойды. Бұл жиынға сол қаза болған тәртіп сақшыларының әйелдері мен аналары және де балалары қатысты. Солардың бірі Кәмиля Тайғожина. Ол 2003 жылы қызмет үстінде қайтыс болған Алданыш Тайғожиннің анасы. Алданыш Тайғожиннің артында бір баласы қалған. Бүгінде марқұмның қызы әкесінің ізін басып, полицей болып қызмет атқарып жүр. Барлық ата-аналардың атынан Кәмиля Тайғожина барлық ішкі істер органдарының қызметкерлерін мерекемен құттықтады. Жылда осы полиция күні ұмытпайды. Осы департаменттің бастықтары Абайдың ГВД Абайский, балаларын шақырып, тасын қойып атыр, үйге мемориальный доска қойған. Былтыр мен алдыңғы жылы клип те шығарып атыр, мен ризамын. Наверное, аналардың бәрі, вот, қайтқан балалардың риза, мінекей Истомина недавно, Абайдың баласы тоже. Тас қойып, памятник қойып, жылда шақырады, әйтеуір ұмытпайды. Өлі риза болмайды, тірі баямайды дейді ғой қазақ. Сол ұмытпайды, балаларға рахмет. Мерекелік шараның легі концерттік бағдарламаға ұласты. Жиын барысында үздік деп танылған тәртіп сақшыларына грамоталар табысталды. Сондай-ақ өз қызметінде ерекшелене білген полицейлер аймақ басшысы Ерлан Жақанұлының сыйлығымен марапатталды. Құттықтау сөзді облыс әкімінің орынбасары Жандос Әбішев сөйледі. Қымбатты достар, ең алдымен сіздерге облыс әкімі Ерлан Жақанұлы Қошановтың жолдаған ыстық ықыласын жеткізуге рұқсат етіңіздер. Сіздерді кәсіби мерекелеріңізбен Қазақстандық полиция күнімен шын жүректен құттықтаймын. Өздеріңізге белгілі, кез келген мемлекеттің дамып, өсіп өркендеуі үшін ішкі тұрақтылық, заңдылық бұлжымай сақталуы тиіс. Кәсіби мерекелеріне орай полиция қызметкерлерін ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров та құттықтады. Ерекше алғысты полиция генерал-майоры ардагерлерге білдірді. Құрметті әріптестер, қонақтар, сіздерді Қазақстан полиция күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бұл мереке ішкі істер органдары қызметкерлерінің кәсіби шеберлігі мен ержүректігіне, құқықты тәртіпті сақшылардың бірнеше буыны мен іргесіп қаланып келген отан мен халыққа қызмет етудің ұзақ дәстүрлеріне деген құрметі саналады. Ішкі істер департаментінің басшысының тапсырмасы бойынша облыс бойынша бірқатар полиция қызметкерлері марапатталды. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымовтың атынан құрмет грамоталары мен төс белгілер табысталды. Осы құрметке Ағадыр полиция басқармасының бастығы Кежебаев Манарбек те ие болды. Ол мереке қарсаңында заң мен тәртіпті қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін медальмен марапатталды. Мынау енді біріншіден ішкі істер министрінен марапат алып жатырмыз. Көп рахмет. Осындай бізді жұмысымызды марапаттап нетіп жатқандарыңызға. Осындай марапат бәрі сатының қызметкерлерге жоғысты болсын. Қазақстан полициясының күні жылда 23 маусымда аталып өтіледі. Биыл Қазақстан полициясының құрылғанына 26 жыл толады. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбек, Дастан Шанин, 1-ші қырғанда телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. жылы алғаш рет мемлекеттік қызмет істер агенттігі құрылған. Ал 2013 жылы мемлекеттік қызметкерлер күнін елбасы 23 маусымға ауыстырды. Мереке аясында бұл қызметтің ыстық суығына төзіп жүрген мамандарды мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігі Қарағанды облыстық департаментінің басшысы Жандос Сарсенов құттықтады.
Бейбіт Жұмабеков, қалалық қоғамдық кеңестің мүшесі, мемлекеттік қызмет істері және жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің жанындағы бағалау және сараптама жасайтын мониторингтік жұмыс тобының өкілі. Бейбіт қоғамдық және мемлекеттік қызметте тәртіпті қадағалап, сала мамандарының еліміздің өркендеуіне атсалысуына белсенді түрде ықпал жасап жүретін азамат. Бұл күні де қоғам белсендісі елеулі еңбегі үшін алғыс хатпен марапатталды. Мемлекеттік қызметші дегеніміз ол жаңағы халықпен жұмыс жасаған кезде сыпайылы таныту керек, халықтың мұң мұқтажын тыңдай білу керек, жағдайына қарай қолынан келіп жатқан көмекті аямау керек, адал болу керек өз ісіне. 1998 жылдан бастап елімізде мемлекеттік қызмет істері агенттігінің атқаратын міндеттері бекітіліп, бірнеше рет кеңейтіліп өзгертілді. 2015 жылы бұл заң түбегейлі өзгертіліп, кәсіби мемлекеттік құрылым жасақталды. Бүгінде бюджеттік қызметке арнайы талаптарға сай тек конкурстық негізде қабылданады. Енді мемлекеттік қызметкерлер әділетті ту етіп, күш-жігер мен білім тәжірибесін еліміздің дамуына арнауы тиіс. ТМД елдерінің арасында Қазақстан ең алғаш рет болып, бүкіл азаматтардың мемлекет қызметке деген тең қолжетімділігін қамтамасыз ету мақсатында конкурстық негіздегі мемлекет қызметке кіруді енгізді. Тестілеу залдары енгізілді, біліктілік талаптары қабылданды, меритократия қағидаттарын күшейту мақсатында тағы да осы конкурстың көптеген механизмдері жүзеге асырылып, қазіргі уақытта кәсіби мемлекеттік аппараты құрылды. Облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басшысы Жандос Сәрсен өңірдегі белсенді қызметкерлерді құттықтады. Ал мемлекеттік қызмет пен өңірдің өркендеуіне насихат жұмыстарын жүргізген журналистерді Қазыбек би ауданының әкімі Татьяна Шатохина марапаттады. Оның арасында бірінші Қарағанды телеарнасының директорына да алғыс хат табысталды. Жаңабек Нар, Аманқожанов Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бостандықтағы пробация қызметіне тіркелгендерге әлеуметтік жағдай жасалу тиіс. Оларды жұмыспен қамту басты міндет. Сондай-ақ темір тордың ар жағында отырғандарға да тиісінше тәрбие жұмыстары жүргізіліп, жазасын жеңілдетуге шаралар жасалуда. Бұл мәселелерді журналистерге өңірлік коммуникациялық орталықта қылмыстық атқару жүйесінің басшылары баяндап берді. Жазасын өтегеннен кейін провациялық қызметтегі азаматтарды қоғамдық өмірге бейімдеу жұмыстарын жүргізуде елбасы жүз нақты қадамында атап өткен. Бүгінде темір тордан босаған қаншама ерлер мен әйелдер әлеуметтік көмекке мұқтаж. Оларды еңбек етуге, көпшілікпен мәдени түрде араласуға, отбасын асырауға үйрету жұмыстары сол темір торда отырғанда ақ жүргізіледі. Қазіргі таңда облыста провация қызметіне шамамен 4000-нан астам адам тіркелген. Количество трудоспособных осужденных 2226. Бүгінде облысымызда 33 бизнес мекемесі бар. Пробация қызметіндегі тіркеудегі жұмысқа қабілеттілер саны 2226 адам. Оның 1644-і осы мекемелерге жұмысқа тұрған. Ал қалған азаматтар мен мамандар қажетті шараларды атқарып жатыр. Түрмеден босаған соң көп азаматтар бос жүреді, содан барып қаржы табу үшін немесе басқа жағдайда қайтадан түрлі қылмыстарға ұрынады. Оларды кез келген мекеме бірден жұмысқа ала бермейді. Ал бұл азаматтарға отбасын асырау, медициналық және алуан әлеуметтік көмек қажет. Сондықтан ол жұмыстармен пробация өкілдері айналысады. Пробация қызметінің көмегі арқылы жұмысқа орналастыру орталықтарына барып жүгінеді. Ол жердегі болған вакансиялардың сол вакансиялар бойынша әр мекемеге сұрау салады. Енді ол жерде жаңа бос жұмыс орны болып жатса, жаңағы сотталған мамандығы бойынша оларды жұмысқа алады. Қазіргі таңда жазасын өтеушілер бостандыққа шыққан соң арнайы курстарда оқытылады. Оған арнайы мамандар жұмылдырылады. Еңбек жәрмеңкесі өткенде пробация қызметіне тіркелгендер де қатысады. Бұл азаматтар түрмеде отырғанда түрлі мамандықтарды игеруге де мүмкіндік алған. Сондықтан бұрынғы қызметіне немесе жаңадан үйренген кәсібіне сай жұмыс тапса, кәсіпорындар оларды еңбеккер ретінде қабылдайды. Жазасын өтеген бостандықтағы азаматтарға жұмысқа тұруға да білімін жетілдіруге де тиісінше бар жағдай жасалады. Жаңабек Нар, Аманқожанов Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыстық ғылыми-практикалық конференцияда инфекциялық аурулардың әлеуметтік маңыздылығы қарастырылды. Жиынға қатысқан 100-ге жуық маман жұқпалы ауруларды емдеу және алдын алудың заманауи аспектілерін талқылады.
Жықпал аурулар барлық адам ауруларының жалпы санының 20-40 пайызын құрайды. Қазіргі заманғы медицина көптеген тиімді дәрі-дәрмектерді сынуда. Атап айтсақ, олар антибиотиктер, вакциналар және тағы басқа. Соңғы кездері тұмау сондай аралас вирустық инфекцияларын таралу үрдісі байқалады. Бұл жағдайда дәрігерлерге клиникалық хаттамаларды қолдану ұсынылады. Специалист, который столкнулся с той или иной инфекцией, он может открыть данный протокол, воспользоваться препаратами, которые регламентируются в данном протоколе. Я думаю, что, конечно, успех обеспечен для пациента, и вы обязательно поможете данному пациенту. Сондай конференция барысында балалардың ауруына ерекше көңіл бөлінді. Оған себеп елдің оңтүстік аймақтарында менингогог инфекциясының бас көтергені болды. Инфекционист дәрігерлерінің сөзінше мұндай сырқат түрінің өршіп кетуі маусымдық аурумен байланыстырады. Бүгінгі күні дәрігер мамандар ішек инфекциясы бар науқастар көрсеткіші көп болады деп күтілуде. Себебі жұқпалы жедел ішек ауруларының көбейетін мезгілі жаз айлары болып есептелінеді. Менингококты инфекцияның бас көтергеніне байланысты осы жұқпалы аурулардың алдын алуы туралы, оның қалай өтетіні туралы, оның ерекшелігі туралы біздің облыстық ауру дәрігерлеріміздің есіне түсіріп, және оны алдын алуын ары қарай жақсарту мақсатында осындай ғылыми тәжірибелік конференция өтіліп жатыр. Ақ халаттылар қарапайым ережелерді сақтауға шақырады. Ішек инфекциясы бұрыннан лас қолдың ауруы деп аталғандықтан, даладан келгенде немесе бір заттар тұстағаннан кейін міндетті түрде қолды сабынмен жуып отыруға жет. Конференцияға аймағымыздың бүкіл қала мен аудандарынан келген инфекционист, терапевт, учаскелік пен балалар дәрігерлері қатысты. Ажырқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына орай шаһарымызда Астана циркі қайырымдылық қойылым көрсетті. Аренада әуе гимнастшылары, батыр атты акробатикалық ансамблі, көңілді сайқымазақтар, шоу-балет, акробаттар мен басқа да әртістер өнер көрсетті. Қойылымды көпбалалы отбасылардан шыққан балалар үйіндегі бүлдіршіндер және мүмкіндігі шектеулі 1700-ден астам кішкентай көрермен тамашалады. Әдеттегіде бағдарламан шымылдығын мұн бұрала билеген қыздар мен әуеде опынай қалықтаған акробатшылар ашты. Олар бірнеше метр биіктікке бір жіппен ғана көтеріліп, түрлі трюктар орындады. Содан кейін цирк әртістері отпен өнер көрсетті. Сахнаның ортасында тұрып, күрделі әрі қауіпті нөмірлер қойды. Осылайша кішкентай қарағандылық тұрғындар үшін Астана циркі ауқымды қойылым дайындап келген. Елорда циркінің режиссері Лилия Кудерка осындай қайырымдылық мақсатта арқа жеріне бірінші келіп отырғандарын айтады. Біріншіден Астана және Қарағанды қалаларының әкімшілігіне рахметімді айтам. Осында елордамыздың 20 жылдық мерейтойына орай қайырымдылық қойылым ұйымдастырғандарына. Біз арқа жеріне осындай ауқымды бағдарламамен бірінші рет келіп отырмыз. Жалпы Қарағанды қаласы ұнайды, бізді жақсы қарсы алды, өте қонақжай екені көрініп тұр. Өнерін көрсетуге келгендердің бірі мереке қызы Назерке. Жас әртіс Астана циркінде жұмыс істеп жүргеніне 2 жылдай уақыт болыпты. Көрермен назарына ұсынатын өмірге көп дайындалғанын да жасырмады. Себебі сәл қателік жіберсе, ойдағыдай шықпайтынын айтады. Кастинг-вейдің үстінде партнершамен бірге эпилепсия көрсетеміз. 2 жылдай дайындалдық. Барлық қазақстандықтарды еліміздің елордасы Астана күнімен құттықтаймын. Ал сайқымазақтар болса, кішкентай көрермендерді күлкіге қарық қылды. Шоу барысында кеш қонақтармен ойын ойнап, көңілдерін көтерді. Бір сөзбен айтқанда, цирк қойылымы балалардың көңілінен шықты. Маған иттер ұнады. Маған цирктерді көрсеткен ұнады. Сосын барып, төбеге көтерілгенді ұнады. Маған воздушный гимнастика ұнады. Сосын отпен істеген. Маған әсіресе отпен жасаған заттар ұнады. Сосын жаңағы клоундардың жасағандары ұнады.
Осылайша кішкентай көрермендердің жүрегін өздерінің ауқымды бағдарламаларымен жаулап алды. Аталмыш қойылымдар бүлдіршіндерін есінде қалатыны сөзсіз. Айта кету керек, қайырымдылық циркі Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылып отыр. Ажырқы Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.